Біз Екібастұз қаласы орталығындағы Сәтбаев көшесі 12 мекен жайындамыз. Бұндағы үйлер 6 корпусқа бөлінсе, үйлердің барлығы 9 қабатты, яғни қаламыздағы ең үлкен ауланың бірі деуге болады. Ауланы жөндеу жұмыстары кешенді түрде өтуде. Оның ішінде автокөлік жолдарын асфальт төсеу, жиек тастар орнату, жаяу жолдарын қайта салу бар. Бұл аулаға қыркүйектің 5-6 күндері ендік. Жоба бойынша жиектастар орнатып, жаяу жүргінші жолын салып, асфальт төсейміз. Апта соңына қарай аяқтаймыз деп отырмыз. Және дүйсенбі күні бұл аулыдан шығуды жоспарлаудамыз. Ауланы жөндеуге кәсіпорын 25-тей адамдарды тартқан. Оның арасында жиектас орнатушылар, асфальт төсеушілер, асфальт төсегіштің, жол тегістегіштің машинистері бар. Тұрғындардың әрине жөндеу жұмыстарына көңілдері толуда, дегенмен үйден шыққан кезде бірден автокөлік жолдары салынуда, жаяу жүру жолдары жоқ деп айтқандар да болды. Бұл сұрақ енді тапсырыс беруші мекемелерге бағытталады.